Достар, енді біздің компания статикалық IP адрес алу мәселесін шешті деп елестетейік. Және де бізге берілген статикалық IP адрес 192.168.0.50 деп қарастырайық. Және де мысалы 192.168.0.55. Енді білем, бұл жерде бұл IP адрестер бізде қазір статикалық IP адрес емес, яғни public IP адрес емес бұлар. Бұлар да private, яғни ішкі желіде қолданылатын IP адрестер. Алайда енді біз бұл сабақтарда мысал ретінде және тексеру үшін алып отырғаннан кейін осы біздің үйдегі желіде қолданылып отырған Beeline компаниясының роутері ұсынып отырған IP адресті статикалық IP адрес деп қарастырайық. Және біздің желінің, компанияның, ұйымның ішіндегі барлық IP адрестерді 192.168.1-ден бастаймыз және 255-ке дейін береміз. Яғни біздің желі осы 192.168.1 деген желінің ішінде болады, яғни бұны subnet деп айтып жатады. Ал біздің 0-ден 192.168.0 желісіндегі барлық IP адрестер статикалық IP адрес деп қарастырайық. Енді бұл жерде білем, кішкене сабақ барысында сіздерге шамалы шатастыру да мүмкін, алайда өкінішке орай менде қазір бұл жерде үйде болғаннан кейін статикалық IP адрес жоқ, яғни бұл жерде мен енді сабақты, яғни Wi-Fi роутерде алып тұрған IP адресті статикалық IP адрес ретінде қарастырамын. Және біздің компанияның ішіндегі барлық серверлік машиналар, сондай-ақ мысалы қосымша firewall немесе басқа да дербес компьютерлердің барлығын 192.168.1 сабнетіне, яғни осы желіге қарастырамын. Және біздің ішкі желіміз 192.168.1 сабнет, яғни осы IP адрестер қатарында, тізбегінде болады. Енді қараңыздар, бізде статикалық IP адрес пайда болғаннан кейін бізде веб сервер жасауға немесе FTP сервер жасауға, mail сервер жасауға мүмкіндік туындайды. Алайда осы IP адрестерді алумен қатар бізге интернет торабынан қауіп төнуі мәселесі де туындайды. Яғни бұрын бізде private IP network болса, яғни 192.168.1.1 немесе 16, 18, 77, 88 деген сияқты IP адрестерді ешқандай қолданушы, интернеттің қолданушылары бұл IP адрестерге кіре алмайды бірден, яғни бұлар private болғаннан кейін интернет торабына шықпайды. Бұны провайдерлер блокировка, яғни тосқауыл жасайды. Және әлемнің кез келген түкпірінен бұл IP адрестерді табу мүмкін емес. Алайда біздің мысал ретінде алып отырған статикалық IP адрестерді әлемнің кез келген түкпірінен, яғни қол жеткізуге мүмкіндіктері бар. Олай болса енді интернет әрқашанда қауіпсіз аймақ болып саналады және IP адрестерді бірден серверлік машиналарға беру немесе жеке дербес компьютерлерге беру әрқашанда қауіпті болып саналады. Олай болса, бүгінгі сабақта біз firewall-ды қолдану арқылы осы firewall-ға статикалық IP адрестің бірін береміз. Және біздің жергілікті желіде орналастырылған серверлік машиналарды, сондай-ақ дербес компьютерлерді ішкі желіде, яғни local area network-та орнатылған компьютерлерді жасыруға мүмкіндік аламыз. Яғни біздің статикалық IP адрес firewall-ға келіп бекітіледі және интернет аумағынан келген барлық сұрақ осы firewall-ға келіп бірінші тіркеледі және біздің firewall осы ішкі желідегі компьютердің барлығын интернетке шығуға мүмкіндік береді. Енді сіздерде әрине бірден сұрақ туындауы мүмкін, firewall деген не? Мен бұнымен бұрын жұмыс жасамағанмын. Бұл технологияны білмеймін деген қолданушылар болса, онда осы сабақта firewall деген не және де оның компанияға тигізетін пайдасы қандай дегенге толығырақ жауап беруге тырысып көреміз. Мысалы, мен мына жерде CentOS машинасын ашайын және бұл CentOS машинасы бізге алдында Active Directory Domain Controller ролін атқарып отырған машина және де қосымша бұл CentOS машинасында біз қолданушыларды жасап және оларға shared folder, яғни ортақ папка жасадық және бұл виртуалды машинаның, яғни CentOS машинасының IP адресі 192.168.0.77 екенін білесіздер. Және мына машина қосылған соң мен қазір жүйеге кірейін. Яғни мен мына жерге ifconfig деп жазатын болсам және enter нүктесін басамын және байқап отырғандарыңыздай бізде жоғары жағында жазылған, яғни бұл серверлік машинаның IP адресі 192.168.0.77. Енді мен сіздерге жаңа айттым, бізде 192.168.0 сабнетінде осы желі аймағында жатқан барлық IP адрес статикалық IP адрес болып қарастырылады дедім. Және де осы статикалық IP адресті, мысалы 0.77 деген IP адресті беретін болсақ, онда біздің машина бүкіл әлемге, бүкіл интернет торабындағы қолданушыларға, яғни қол жетімді болады. Және де егер де осы Active Directory Domain Controller серверлік машинасына
Немесе осы жерге веб сервер, тағы да FTP сервер орнататын болсақ, онда яғни қарақшылық шабуылдың осы астында қалуы мүмкін. Яғни бұл жерге біздің қолданушылар жайындағы маңызды мағлұматтар, немесе біздің ортақ файлдар, яғни компанияның, ұйымның маңызды құжаттары, маңызды ақпараттарының барлығы интернет торабындағы қолданушыларға бірден қол жетімді болады. Яғни бұл IP адрес, статикалық IP адрес болады, және оны барлығы интернет торабынан қол жеткізе алады. Алайда егер де біз осы жерде firewall-ды қолданатын болсақ, онда firewall біздің статикалық IP адресті өзіне алады, алайда біздің серверлік машинаны немесе басқа да машиналардың барлығын IP адрестерін жасыруға мүмкіндік береді. Яғни firewall деген не деген сұраққа келетін болсақ, онда мына жерде Википедия парақшасына сілтеме жасауға болады деген ойдамын. Яғни қараймыз. Мына жерде жазған екен, firewall бұл компьютер әлемінде, яғни компьютер әлемінде firewall деп отырғанымыз, бұл желінің қауіпсіздігін қамтамасыз ететін құрылғы дейді. Яғни бұл жерде интернет торабынан келетін және ішкі желіден шығатын барлық трафикті қадағалап отырады дейді, және сол жерде осы firewall-да берілген заңнамаларға байланысты іс шараларды қабылдайды дейді. Яғни егер де сіз firewall-ға жазсаңыз, мысалы ешқандай ішкі желіге қосылу мүмкіндігі болмайды деген заңнама берсеңіз, онда сырттан сіздерге ешқандай қолданушылар ұзақтан байланыс жасай алмайды. Және де мына жерде жазған екен, қорған деп айтсақ болады дейді. Яғни ішкі желі мен сыртқы желінің арасындағы қорған болады дейді. Яғни ішкі желіде отырғанымыз өзіміздің компанияның немесе үйдің ішіндегі желіні айтуға болады. Ал сыртқы желіде отырғанымыз интернет, және интернет көп жағдайда қауіпсіз аймақ деп қарастырылады дейді. Және мына жерде жазған екен, firewall-дың екі түрі бар. Оның біріншісі яғни hardware немесе software болуы мүмкін дейді. Яғни бұл жерде hardware деп отырғаны firewall ретінде арнайы құрылғылар пайдаланылады, және олар яғни темір құрылғылар. Яғни мысалы мына жерде Cisco компаниясының мен роутерін ашып қойдым, алайда Cisco компаниясының мысалы ASA деп аталынатын firewall құрылғыларын ашатын болсам, онда көріп отырғандарыңыздай бұл құрылғылар осы hardware, яғни темір құрылғылар, және де бұл құрылғылардың атқаратын қызметі осы сыртқы желіден келетін барлық трафиктерді, барлық сұраныстарды қадағалау және ішкі желінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Яғни осы құрылғының ішінде арнайы бағдарлама, арнайы операциялық жүйе орнатылған, және бұл ішкі желінің қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Сондай-ақ программалық жабдық болады дейді. Яғни software деп отырғанымыз, бұл жерде firewall-дың арнайы бағдарламалар, операциялық жүйелер жазылады, және оны кейбір жағдайда қарапайым осы компьютердің, яғни Windows-тың серверлік машинасына немесе Linux операциялық жүйелеріне орнатуға мүмкіндік болады. Және біз бүгінгі сабақта осы firewall-дың software, яғни бағдарламалық түрін қарастырамыз. Енді мен сіздерге осыны тағы бір көрсетіп кеткім келіп отыр. Яғни қазір мен былай жасаймын. Мысалы, біздің үйдегі компьютерде, яғни біздің роутер, мысалы қарапайым Beeline роутер деп айтқан болатынмын, және оның IP адресі 192.168.0.50. Енді мен осы роутерге кіремін, және бұл сабақ барысында айттым, мысалы 192.168.0.50 IP адресін статикалық public IP адрес деп қарастырыңыздар дедім. Олай болса, біздің қазір роутерде осы 192.168.0.50 деген IP адрес тұр дейміз. Және де мысалы мына жерде мониторинг, яғни бақылау нүктесін басатын болсам, онда біздің интернет туралы ақпарат шығады. Яғни қарап отырсаңыздар, бұл жерде мысалы интернет торабы, бұл Beeline компаниясынан келген интернеті, және біздің модемге осы интернет қосылған. Және қарап отырсаңыздар, осы модемнің ішінде firewall, яғни арнайы бағдарлама бар, және де бұл бағдарлама шынын айтқанда қазір еш нәрсе жасап тұрған жоқ. Яғни қарап отырсаңыздар, бұл жерде қосымша белгілі бір заңнамалар қосуға болады, алайда ол заңнамалар бұл жерде жоқ екенін байқайсыздар. Яғни қарап отырсаңыздар, бұл жерде жазылған zero rules дейді, яғни ешқандай заңнама жоқ, нөл дейді, яғни бұл жерде ешқандай заңнама жоқ. Яғни біздің firewall бұл жерде жұмыс жасап тұрған жоқ. Яғни сырттан келген сұрақтың барлығы осы роутерге бірдей тікелей келе алады. Және де біз егер веб сервер жасайтын болсақ, немесе FTP сервер жасайтын болсақ, онда қолданушыларға IP адресін беруге тура келеді. Яғни енді IP адресін бермейміз, біз оның атын береміз. Алайда зақым тигізгісі келетін, интернеттен шабуыл жасайтын тұтынушылар болса, олар сіздің атыңызды, яғни оңай IP адреске айналдыра алады. Яғни DNS-тің жұмыс жасайтын бұл жерде
олар әрине біледі. Демек, сіздің IP адресіңіз бүкіл торапта осы интернет аумағында қолданушылардың барлығына осы роутеріңіз ашық болады. Және де қарап отырсаңыздар, бұл жерде firewall ешқандай жұмыс атқармай тұрса, онда кез келген интернет торабындағы адам сіздің жүйеңізге, осы ішкі желіңізге оңай кіріп кетуі мүмкін. Және де бұл жерде қарапайым Длин компаниясының роутері екенін ескертетін болсақ, бұл жерде firewall-да ешқандай аса күрделі заңнамалар жаза алмаймыз. Яғни біз тек қана source IP адрес, яғни сұраныс жіберуші тұтынушының IP адресін блокқа немесе яғни тосқауға қоюға мүмкіндігіміз бар. Алайда күрделі жоғары деңгейдегі firewall-дар, олар жоғары деңгейде жұмыс жасайды, яғни порттарды блокировка жасауға, сондай-ақ басқа да көптеген заңнамаларды қалыпқа келтіруге болады. Олай болса, бүгінгі сабақта firewall-дың бір түрі, мысалы Endian деп аталатын firewall-мен танысып көрейік. Және бұл firewall-ды орнату арқылы мен сіздерге осы біздің желіні қалай қорғауға болады деген сұраққа көз алдарыңызға көрсетіп, нақтылай жауап бере аламын деген ойдамын.